Құрметті көрермен, студиямызға қонағымыз да келіп жайғасты. Бүгінгі қонағымыз әнші Нұрдәулет Карлов. Нұрдәулет, қалай студияға қош келдің. Қайырлы таң, рахмет шақырғаныңызға. Жақсы, барамайсыз, өзіңізге қалай? Тамаша, көргеніңізге қуаныштымыз. Кеше ғана жолдан келдің, иә? Кеше ғана, иә, Шымкенттен келдім. Шымкенттен келдің, иә? Сол жерден тумасысың ба? Иә, Шымкенттен. Тамаша. Қош келдің. Керемет. Қалай екен ауыл? Шымкент жақ. Жақсы, шүкір, сол бір досымның ыстығы, өте ыстық. Досымның бейнеклипін түсіріп келеміз, барып қолдап сол жақта ас үстінде болып деген сияқты. Ал одан кейін бір тағы бір інімнің концертінде өнер көрсетіп қайттым. Сол жұмыстармен 3-4 күнге барып кеттім. Негізі Алматыдамын қазір. Негізі Алматыда тұрасыз, иә? Енді бейнебаян жайлы естідік, шыны керек қазір оны алдағы уақытта нақтырақ сұрап білетін боламыз. Алдында көрсетілген осы бейнесюжетке қатысты сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы кибербуллинг деген білесің бе? Жалпы осымен бет-бет кездескен кездерің болды ма? Жалпы я білемін, бірақ өзім ондай қатты бір құмар емеспін компьютерлік ойындарға деген сияқты кішкентай. Жоқ, кибербуллинг деген ойын емес, керісінше жаңағы сындар айтылады ғой. Сенің жаңағы аяғың қисық, ана жерің мынандай, ана жерің мынандай сын ғой көбінесе. Инстаграмыңызға қандай пікірлер жазылады мысалы? Сіз сол мән бересіз бе? Жаман пікірлер бар ма жалпы сізде? Жоқ сияқты, иә? Білмеймін, ондай бір жаман пікір жоқ. Барлық айтып қолдан келгенше. Енді басталып жатыр, тек болады. Енді басталып жатыр, иә. Көреміз, ондайларға бірақ қатты мән бермеуге тырысамыз ғой, енді қолдан келгенше бірақ. Демек, сабырлы адам, кім не айтса, ол айтсын деген сияқты. Өйткені қызғанған адамдар негізі. Өзім күн жасап жүре беремін деген сияқты ғой. Өте дұрыс, өте жақсы мінез екен. Енді күні кеше ғана күту керек деген әніңіздің шағын ғана бір бөлігін тыңдап қалдық. Өте бір ерекше ән екен, осы түнгі жарық сияқты екен. Қашан шықты жалпы, ән дайын ба? Біз тек қана бір кішкентай ғана бөлігін тыңдадық. Кішкентай ғана бөлігі, ән толық дайын тұрған жоқ, қазір демо версия деп айтады. Соның қайырмасын кішкене салған болатын. Ән де жалпы жігіттерге арналған, анау кішкене несерьезный жігіттер болады. Қыздың қырсық мінезіне шыдамай кететін, соларға күту керек. Онша емес жігіттерге арналған ғой, иә? Солай шығар. Соңына дейін күту керек. Жақсы ән шығарыпсыз, қуанып отыр. Енді мінеке біз экраннан көріп отырық, сол әннің қайырмасын өзіңіздің дауысыңызбен акапеллін айтып бересіз ба? Тыңдап көрейік. Шықпай жатып хит болып кетсін да? Әумин, рахмет. Күту керек, күту керек, бір қалып, тұрса да ғашығың саған бұлданып. Күту керек, күту керек, бір қалып, қолыңа 10-15 талы гүлі далып. Бауырым, күту керек, күту керек, бір қалып, тұрса да ғашығың саған бұлданып. Күту керек, күту керек, бір қалып, келеді бір күн өзі нұрланып. Ай, тамаша. Тамаша. Күту керек, күту керек деген. Иә, Нұрдәулеттің көп айту керек, күту керек деп. Оң, перзат, кәдімгісің бір. Жаным кіріп кетті мына әнді тыңдағанда. Осындай жігіттер қатты ренжулі сияқтысың ғой, күтпейтін жігіттерге. Жалпы Нұрдәулеттің даусының ырғағы сәл Төреғалиға келетін сияқты, иә? Қайда? Бар ма? Айтпай ма? Айтады. Ұқсатып жатады түрімді былай. Түріңді. Шынымен де ұқсайсыңдар. Бір қызық айтайын, 2016-та Алматыға келген кезде жаңағы Ақсұңқар, Жұмабайлармен араласып сөйтіп жүрген кезде солар әйтеуір соған Тәуекел Мүсілімге ұқсайсың деп бір қыздармен танысқан кезде де Нұрдәулет, Тәуекел Мүсілім білесіңдер ғой, иә, сіз соның інісі деп айтады да. Мәссаған, сенетін бе еді? Иә, сеніп қалатын былай түріне қарап, бірақ фамилияң басқаша ғой дейді, мамасы жағына туысқаным ғой деген сияқты. Бірақ атын айтатын жоқ. Жоқ, олай кеткен жоқ. Менің атымнан несие алып жүрген адамдар естіді ме? Танысқандар бірінші десіп тұр. Жоқ, тамаша. Ұқсас жерлеріңіз бар екен негізі. Енді иә. Енді қанымыз сол жақтан болып тұр ғой енді. Шымкент. Иә. Енді дәл қазір жарнамаға кезек берейік, сосын Тәуекелдің інісімен әрі қарай жалғастырамыз сұхбатымызды. Қымбат көрермен, таңғы студия қайта сіздермен бірге. Бүгін студиямыздың қонағы Нұрдәулет Карлов, қазір хит болып жатқан әнші жігіт. Менің інім десің. Тамаша, Нұрдәулет, арға жалғастырайық. Жалпы өзің күту керек, күту керек деп ән шығарған екенсің, маған қатты ұнап қалды негізі. Енді қолыңа гүл алып, аруды бір көп ұзақ күткен кезің болды ма? 2 жыл бір қыздың артынан жүгірдім. Бәсе, әйтпесе бұл ән шықпас еді. Қалай, не болды? Не болды? Ары қарай арты жағы не болды? Ол қыз қазір 1-2 аптадан кейін хабарласатын сияқты меніңше. Жоқ, хабарласпайтын деп тұрсам біздің. Мәссаған, күйеуге шығып кетті ма не? Жоқ. Мен күйеуге шығып қалса болды онысы. Соңына дейін енді күттім, бірақ қандай болады ғой, бір кез келген нәрсенің шегі болады ғой. Сезімде шегі болады ма? 2018-де болған оқиға ғой.
18 жаста. Күтүп, күтүп түк болмады ма сонда? Жоқ, танымал болып кетип жатсаң, хабарласу мүмкін. Мүмкін енді көреміз. Кезінде қарамай кеткен қыздар техника. Нұрдәулет деп. А тәуекелдің де кезінде қарамаған қыздар қазір жылап жүр ғой, сол сияқты ғой. Сен мені қарамағаныңды білесің мен енді. Өзің айтып едің ғой. Иә. Ондай да болды енді, бәріне сәлем деп. Тамаша, Нұрдәулет, айтамыз, не туралы сұрайын есім. Иә, жеке туралы әңгіме қозғап кеттік. Жалпы қазір қалай енді? Қай жағынан десің? Енді жеке қыз бар ма? Жоқ, қыз жоқ. Қазір барлық нені сол жұмысқа арнап жатырмыз. Уақытым бар. Шығармашылық. Күтіп-күтіп пайда болмаған соң шығармашылық. Өз айтып, бұйырған уақытында болар деген неме жұмыс өзім іздеп жүрген жоқпын. Тамаша. Иә. Иә, қыздар, құлақ қағыз. Дәулеттің басы болсын. Енді жарайды. Түнгі жарық әні хитке айналды. Қазір TikTok-ты ашып қалсаң, сол әнге билеп жатқандар, некен саяқ. Енді әлеуметтік желіде кеңінен танылып жатыр. Жалпы, бұл әннің хитке айналатынына өзің былай сендің бе? Негізі жоқ, сенімді болған жоқ, бандай. Қалай айтсам болады? Әрекетімізден берекесі Алладан деп айтып, әрекет көрдік барынша қолдан келгенше команда балдармен бірге. Бірақ енді ойбай мынау хит болып кетеді, үйтеді бүйтеді деген сияқты, TikTok-қа шығарып көрейік деген ондай да бір ниет болған жоқ. Басында әйтеуір ел не істеп жатыр, сол істеп көрдік. Артық кемшін нәрсе істеген жоқпыз. Әннің өзі жалпы былай. Басында әлеуметтік желіге салдың, сосын TikTok-қа түсірдің. Иә, қайырмасын Reels деген нәрсе пайда болды біздің Instagram-да. Соған салдым, одан кейін TikTok-қа салдым. Одан кейін Анель деген дос қызым қайырмасына бейім дастық қойып берді. Сол бей әйтеуір. TikTok-тан тез тараған сияқты ғой? Иә, иә, TikTok-тан тез тараған. Байқаймын, осы әнді көбінесе түнде түсіреді. Енді түнгі жарық болған, қыздардың бәрі түнде қыдырып жүріп, түнгі жарық деп түсіреді. Мен өзің ойламайсың ба, мысалы, жаңағы Анель деген қыз TikToker, иә, өзінің подписчиктері көп, оқырмандары көп. Сол жағынан да кішкене септігі тиді деп. Септігі тиді, иә, таралу жағынан өте көп септігі тиді. Енді ол бидің де, биге де несі бар ғой, әсер, бидің де әсер етеді, өйткені ол жерде оңай жаңа қимылдар қойып берді ол. Адам билей алмайды, бірдеңе қойып беретін болса, жай ғана лайк басып өтіп кетесің. Оңай дейсің. Анда билей алатындар да, билей алмайтындар да сол жерде әйтеуір қолдан келгенше қимылдап сөйтіп түсіріп жатыр енді, алла разы болсын баршасына. Сондай. Онда дәл қазір. Иә, мен мысалы қатты билей алмаймын. Тәуекел керемет биші бізде. Оп оңай би болса, онда билеп көрейікші, ал бізге үйретіп көрш. Бізге әрекетті көрсетсең, біз қайталасақ, иә, сол қимылдап. Мына жақ қой. Негізі. Иә. Тұрайық, Перза сен ортада тұр, иә. Ал бірінші Нұрдәулетке қарайық. Музыка маэстро. Қайда музыка? Бірінші қайталап алайық. А, бірінші қайталап алайық. Қимылды білмейсің ғой. А, жарайды. Оң қолды көтереміз. Түнгі жарық құлағына түрлі өйімді салып. Оған айттың түнгі жарық. Бір билейікші, еркелейікші, бір қалып осындай ғой. Перизат, жаттадың ба? Ал, қайталап көрейік, иә, енді. Ал, кеттік, ал. Есте сақтау қабілетін. Бағасын бересіз, қымбатты көрермен. Өзім айта берейін ба? Жоқ. Өте керемет әрекен. Ой, оп-оңа екен, ой деп. Түрсеңіз болады деп. Айттың ғой, Перизат, сәл бізден қалып келетті да биде. Енді... Бірек секунд сен ғана үлгермей жаттың бейін. Мен биді есіме сақтай алмаймын негізі. Маған мың рет қайталау көріп, сол кезде бірақ жаттайым енді. Әрі қарай кетейік. Қазір енді, қазіргі таңда ән де көп, әнші де көп. Солардың арасынан қалай ерекшелену керек деп ойлайсың? Негізі сенің әндерің ерекше. Қазіргі жаңадан шыққан әнің де, мына түнгі жарық та бір ерекше. Қалай ерекшелендің? Қалай сол миыңа жетті? Ерекшеленгенде мен негізі бұрын топта болып, топтан шығып, одан кейін қандай топта? Әлем бойынша деген топта болдым. Топтан шығып, Шымқалаға, Шымкентке жаңа карантин уақытында бір жарым жыл Шымкентте болдым. Сол кезде не істерімді білмей жаңа таксовать етіп көрдім. Анасыппен доставкамен айналысып жүрген кезде Әлімхан Дүйсенбеков деген өзім ағам бар. Қазіргі таңда Әділет жауғашарының директоры. Сол кісі әйтеуір өзінің ақылын айтып, давай әрекет қылайық, үйтейік, бүйтейік, ән негізі мынандай болады деп Өмірзақ Махамбет дейтін композитор жігітпен таныстырды. Шадияр Есенәлі деген ақын жігіт бар, Әділет бар, баршасы әйтеуір қолдап.
қолдан келгенше көмектесті. Негізі былай болады, негізі мынандай болады деген сияқты. Негізі түнгі жарықта әділет екеміз дуэт жазайын деп отқанбыз басында. Әділет жолға шығар. Иә, әділет жолға шығар. Одан кейін де әділет сезді ма, примерден құлақ хит сезгіш қой, негізі былайына келгенде жазған әндер хит болып отыр, Аллаға шүкір. Сездім әйтеуір, не болса да өзің көрін деген ниетпен айттым ба деп ойлаймын. Өзің айта бер осы әнді дедім маған. Басында бір түрлі оқып қалғанмын, неге деген сияқты болып. Содан кейін барып, кейіннен осы ән дайын болып шығып жатқан кезде түсіндім түпкі ниетін, жүрегінің ағын, адалдығын деген сияқты. Сөйтіп сол кісілердің арқасында, әуелі Алла, одан кейін сол кісілердің арқасында өстіп стиль құрастырдым өзіме. Әні сөзі кімдікі? Әні Өмірзақ Махамбет, сөзі Шадияр Есенәлі. Өмірзақты танимыз, әділеттің қасында жүретін гитарист жігіт. Әділеттің, әділет қан Өмірзақ өз айтады әділеттің. Шынымен де, иә, дұрыс айтасың. Тамаша. Енді жалпы әнге деген сүйіспеншілік бала кезден бар ма? Бала кезден, мектеп кезде әйтеуір. Мен андай емес, бір көп жалпы оқуға түсіп жатқан балаларды естіп отырсам, әкем спортик болғанын қалаған, бірақ қашып кеп осы жаққа түстім дейді ғой. Мен ондай емес, үйдегілердің ақ батасымен кәдімгідей өздері алып келіп 2016 жылы республиканский эстрада цирковой колледжге түсірді Рецкаға. 2019-ды бітіріп, қазір Жүргеновте оқып жатырмын. 3-ші курс. Қай мамандық? Эстрада вокал. Эстрада вокал. Керемет. Оқып жатырмыз. Енді жақында емтихан екен. Емтиханға қалай дайындалып жатсың? Оны стористен көріп қалдық. Иә, біз экзамен басталып кетті уже. Басталып кетті ме? Иә, басталып кетті. Осы аптадан бастады. Дәл қазір емтихан болып жатқан жоқ па? Онда басталады қазір үлгермей. Қазір осы жақтан шыға сап жүгіресің ғой. Ұстаздарың кім? Бүгінгі болатын сабағымыз вокальный продюсирование деп аталады. Бағым Мақсатовна. Өте қатал. Хабарласып көрейін бе? Сәлем жолдап қойсаң болады. Жоқ, ол кісі қатал емес, керісінше андай бізді профессионалдықты өте күшті әңгімелер айтады. Негізі сабақта отырып андай қаталық мынандай ма, мынандай ма деп ешнәрсе сұрамайды. Бізге керісінше мына әнші мынандай болған, ол кісілердің енді тәжірибесі жоғары ғой. Біраз әншілермен жұмыс жасаған, ақылдарын айтып отырады, бүйту керексіңдер, сөйту керексіңдер, андай банальный тема жазбаңдар деген сияқты қылып. Сол ақылдарын тыңдау үшін барамыз сабаққа. Өте қызықтанды. Иә, сабақтан қаласың ба көбінесе? Иә, көбінесе қаламын. Иә, қарашы енді сабақ пен шығармашылықты бірге алып жүру қиын емес пе? Хит ән жазу деген. Иә, түнімен студияда жүресіңдер мысалы. Енді көбінесе ұйқысыз тұрғанда екі күн ұйықтамай жүре беру деген ол дұрыс емес негізіне енді. Бірақ амал жоқ, әйтеуір андай студиядағы балдар түнде болса айтты деген сияқты, сол кезде барып соның жағдайын жасап істеп жүрейік та бүйтіп жүрейік та деп сөйтіп істемесең енді ол бүйтіп жүре берсең ол ештеңе келмейді ол саған. Қиын емес ол, әйтеуір қолдан келгенше барлығына өзінің уақытында көңіл бөлуге тырысып жүрмін, бірақ енді бұйырғаны. Ал енді академияда қазір курстастарың қалай, жаңа ән тыңдап айтып жатыр ма? Айтып жатыр, иә. Историяңды оған айт, оған айт, о болып кетті ғой историям. Кеше күту керек саған кезде енді күту бола ма деген сияқты, прикол ұстап деген сияқты, сондай. Әйтеуір жақсы, андай ешкім бүйтіп көре алмай, ондай жоқ. Өздерінің ризашылықтарын білдіріп жатыр. Тамаша. Енді қазіргі таңда ән қоржыныңда қанша ән бар? Шыққан әндер екеу, шықпаған әндер бір 15 шақты ән бар. Неге оның бәрін шығармай жүрсің? Шығарамыз енді уақытына. Асықпайтын. Енді қайтай басып келе жатқаннан кейін, пока эстрадан есігін тоқылдатып тұрмыз. Шыққан екі әнің осы түнгі жарық және тоқылдатқанда қазір кәдімгідей теуіп ашқандай болды ғой. Жоқ, әлі ашпай отыр. Сүйе алмайды екен деген бір ән бар, тоже ән Өмірзақ Махамбет, сөзі Шадияр Есенәлі, андай жай ырғақта жазылған ән, романтика. Одан кейін түнгі жарықты енді күту керек шығар, құдай қаласа. А бейнебаянды жаңағы түнгі жарықтың ба? Түнгі жарыққа түсірдің? Иә, бейнебаян болғанда негізі бейнебаян қылып түсіргенбіз, бірақ андай кейбір нелерге жаңағы качествосына байланысты мульт видео болып шығардық. Бір студияның ішінде алынған кадрлерден құрастырып сөйтіп шығардық, мульт видео болып шықты. Бір аптадай ма болды. Енді өзіңе қандай стильдер ұнайды саған? Қазір стильдер көп қой. Мен негізі осы топта болғаннан кейін, Шымкентке барғаннан кейін көбінесе андай қазақи стиль. Бұрын өзім андай фирма деп жүретінмін, жаңағы шетелге қызығып сөйттім да Шымкентке барып барлығын бүйтіп қарадым. Ол бір ақша табу мақсатында емес, ата анам ертең мақтанып айтып отыратындай, бір жерге барған кезде Нұрдәулет Кәрімовтың әке шешесі ғой деген сияқты, қайсың деген сияқты, сондай ата анама ұнайтын әндер жазамын деп. Одан кейін жаңағы Нұрболат Абдуллинді және мен снимать етіп бастадым.
сөйлегенде де кейде деп кетип калат, сон балдар прикол ставып атат кейде. Сол жалпы казакы стилдер унайды өзүнө. Төрөгали агабыздын, Нурболот агабыздын, Мейрамбек агалардын деген сыяктуу. Сол стилдер кудай калат. Жаштардан чи? Жаштардан азыр жакшы жүрүп аткан сол өзүм агам Адилет, одан кийин булай таза прям стилистикасына келетин болсок Мирас Жүгүнүп жакшы эле жатат. Өтө каркында. Калифорния жакшы эле жатат. Канай деген жигит бар. Шүкүр айтор Казакстан музыкасы жакшы танып келе жатат. Соган айтор кичкене де болсо үлөсүбүз коссок кудай кааласа өтө жакшы болот. Тамаша. Иә, иске ассын бәрі. Рахмат. Энди алдыңызда кагаз тур. Онун ачсаңыз ичинде әншинин аты жазылып тур. Бизге көрсөтпөңүз. Сол әншілердің... Біз сізді сынамаймыз енді, сіз бізді сынайсыз десе. Иә, ойын. Сол әншінің бір әнін айтасыз, сол қай әнші екен біз табуымыз керек. Біз табу керек біз, иә. Ашума енді тиме тиме. Қайрат Нұртас. Мен ғана. Ха-ха-ха. Көрсетіңіз қағаз, дұрыс па, сол ма, сол емес па? Анан көрсетпеңіз бәрін бізге. Ой, бұл. Қайрат Нұртас, дұрыс. Қазір табу керек, көріп қой енді. Сүйгенің қайда, сүйгенің басыңды игенің қайда. Әділет Жалғасар. Кейде мұндайға, сен қорқақсың, кел алмай. Нұрболат Абдуллин. Нұрболат Абдуллин. Сол бір жерден естім деп тұрмын да, сол Нұрболат есімін. Мен таптам 2-1, 0. Аэропорт. Еркес Махан. 3-1. Бірге айт. Еркес Махан. Айым деген ай күн деген ай. Енді. Ән айтқызбай қойдық қой. Асыл ана. Сәке маған. Тамаша. Отылдым ғой, отылдым. Енді Перзат бірыңғай қазақи әндерді тыңдайды. А сен шетел әндерді тыңдайсың ба? Біз сол араластырып тыңдаймыз. Ой, болмайды. Өзіміздің отандық эстрада жұлдыздарын тыңдау керек, тарту керек, өсіру керек деген сияқты. Дұрыс айтасың. Енді Нұрдәулет, студиямызға келгенге көп-көп рахмет. Бүгін енді емтихан болып жатыр екен, сол емтиханда тек қана сәттілік тілейміз. Дәл қазір көрермендерге бір әдемі таңғы тілек болса. Группаластарына сәлем жолдасын болады. Болды. Ең әуелі сіздерге үлкен рахмет. Қолдаймайтын заманда қолдап, уақыттарыңыз бөліп шақырғандарыңызға. Баршаларыңызға сәттілік, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Алла тағала сіздеріңізге береке берсін. Ризық несібесін аямасын, панасын алып аяласын. Аумин. Айтқаныңыз келсін. Ал құрметті көрермен, дәл қазір жарнамаға кезек береміз. Бұдан кейін Нұрдәулеттің түнгі жарығанын баршамыз бірге тыңдайық. Жақсылап тұрып билейміз. Дайын болыңыздар.
Kollağına geç kavundu salıp Oğan ne tüngü tüngü jarık Bir bilikşe, yergelikşe Bir kalır Таңғы студия бағдарламасында. Таңғы студия бағдарламасының барлық шығарылымын осы жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басып отырыңыздар.